Достар, бұл видео басталмай жатып, мен сендерге менің өзімнің дизайнерімді ұсынамын. Достар, бұл бала өте керемет шапка, в общем, каналдарыңа ава жасап береді. Ссылкасы описанияда болады. Жазылып, заказ береміз. Go. Динг-динг, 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 динг-динг. Ё, таң атып кетіпті ғой. Фуй, ненің иісі шығып жатыр, ё, ненің иісі шығып жатыр, фуй, фуй, ненің иісі шығып жатыр. О, ненің иісі шығып жатыр, есігі ашық тұр, ненің иісі шығып жатыр, ё, туалеттің есігін ашып кетіпті. Ё, досым деген туалеттің есігін ашып кетті менің. Так, досым деген туалеттің есігін ашып кетіпті. Фуй, сасып жатыр, достар, сасып жатыр. Давай, далаға шығайық, далаға шығайық, далаға шығайық. Таза ауа жұтайық, таза ауа. Фуй, сасып кетті, ё, сасып кетті ауа райы деген. Сәл біраз отырайық таза ауада. Так, таза ауада біраз отырайық. Ауа райы деген керемет. Ана ат деген менікі. Досым сыйлаған, досым сыйлаған еді, достар. Ат дегенді, ат өте керемет екен. Досыма көп-көп рахмет айтамын менің досымда. Досым қайда екен айтпақшы, досымды бір көріп қояйыншы. Кеше деген дискотекаға барғанбыз досым екеуміз. Сол дискотекадан келдік те, мен өз бөлмеме, ол өз бөлмесіне кіріп кетті. Ой, кеше есікті ашып жаппаппын да, мен сразу кіріп кете беріппін. Так, так, бірінші мен туалетке кіріп алайын. Иісі сасса да енді кіріп түсіп дегендей алып алу керекпіз. Так, отырайық. Ішіме жиналып қапты деген бар ғой. Ішіне жиналып қапты. Так, қағазды алып сүрт-сүрт жібере салайық. Давай, давай, сүрт-сүрт жібере салайық. О, болды, нормально болып қалды. Давай, есікті ашайық, суды ағызып кете салайық енді. Суын деген ағызып кете салайық. Все, болды, кеттік енді, сыртқа шығайық. Так, мен досым қайда екен, менің досым деген. Досым туған күнімізді әжептәуір қылып өткіздік. Кеше деген біз кафеге барып туған күнді тойладық досым екеуміз. Сосын досымның достары да келді. Олар да тойлады бірге. Туған күнім жақсы өтті. Досыма көп-көп рахмет айтамын мен деген. Досыма ризамын. Ауа кіріп тұрсын, сәл есікті ашып қоя салайық. Так, досым бірінші есігін қақпасақ, бұл ұрсады. О, кнопка. Досым, тық-тық, досым. Мен кнопка қойып кетіп жатырмын, достар, прикинь. Мен досымның есігін қағайын. Досым, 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 досым. Досым чё-то жауап бермей жатыр, дос, жауап бермей жатыр. Мен оған қазір деген, сәбіз, ол сәбіз жегісі келмейді, сәбізден аллергиясы бар. Сол үшін мен әтеге сәбізге оған жақындата беремін. В общем, солай ойнаймыз. Ал кеттік. Досым. Йо, досым қайда кетті? Так, досым. Досым қайда кетті? Досым, досым. Досым қайда кетті? Туалетте шығар. Досым, досым, туалеттесің ба? Йо, үндемейді, достар. Досым туалетте емес. Қайда, қайда, досым қайда? Йо, ана шипанерде де жоқ досым деген. Қайда досым, досым қайдасың? Йо, досым қайда, досым? Достар, досым жоқ менің. Йо, досым деген қайда кетті? Де туалеттің есігін жауып қояйық. Досым страшно осырады, сосын сасып тастаған. Содан кейін шығар, досым кетіп қалыпты. Достар, кеше досым келді ме өзі менің? Достар, мен білмеймін. Кеше, мен туған күнімді тойладық, іштік, жедік. В общем, базар жоқ, биледік, ойнадық, күлдік. Бірақ досым екеуміз қайттық па, қайтпадық па, есімде жоқ, достар. Білмеймін неге екенін, есімде жоқ. Досымды енді ауладан іздейміз, енді басқа жерден іздемейміз. Так, фермада бар ма екен досым деген? Досым жоқ, парникте де жоқ, яғни парник өзіміз тілмен айтқанда. Досым қайда кетті екен, досым? Төбеден көрейік енді, төбеден көрмесек, досым төбеден таба алмаса енді, достар, досымды қайдан табамыз енді? Достар, төбеден де былай бақылап қояйық. Так, досым деген жоқ, қайда кетті досым? Йо, түсейік, достар, түсейік. Досым деген қайда кетті, қайда кетті досым, қайда кетті, а? Кеше, бірге қайда салу керек еді досыммен бірге? Отырып біраз ойланып алайын, досымды қайда не қылдым мен, в общем. Так, біздер кеше туған күнді ойладық, іштік, жедік. Соңына қарай білмеймін, ар жағы төбелес болып кетті әйтеуір. Біреулер тақ-тақ ұрады бізді деген. Мен, в общем, досым қашпаймын, қашпаймын деді, тайып қалды. Сосын мен бір өзім таяқ жемейін деп, мен де қашып кеткен болатын. Содан кейін досым ары қарай, мен бері қарай, в общем, үйге қарай. Мен жолда құладым, ішіп алған болатынбыз, жолда құладым. Мені бір такси әкеп тастапты үйге қарай, үйдің адресін айтқан болатынмын, әкеп тастапты. Мен кіріп жатып алыппын, ал досым болса қайда екенін білмеймін. Досым жоқ менің, қараңғы түсіп жатыр, әлі келмеді досым деген. Досымды сағынып отырмын. И бассейнге түсіп кеттім мен деген, мен жүзе алмаймын ғой, әлі жүзу үйренбедім. Досым үйретем деген, досым деген үйретем деп өзі жоқ. Ей, ей, тота, осы жердің несін сәл дәуіртіп қою керек еді. Так, кеш болып жатыр, есікті жабайық, жабайылар кіріп кетпесін. Досым менің төменде, төменде шығар, қайдан көреміз енді досымды? Так, досым менің қайда екен? Мына жақта бар ма? Бұл деген, в общем, біз негізі үш доспыз. Ол үшінші досым менің неме түспейді. Мына жерде қонақ бөлме, мына жерде бұл жер, не бұл жері? Жай ғана, в общем, біздерден карта ойнайтын жеріміз, былай айтқанда. Төменнен көрейік ендеше досымды, төменнен көрейік. Так, төменнен көрейік. Достар, мынаның бәрі бөлме. Бөлме. Біздер деген ана үйді сатып, жаңадан үй алған болатынбыз. Бұл үй өте дәу анадан қарағанда. Біздің теледидарымыз мынау. Бұл теледидарда көп нәрсе көрсетеді. Көп нәрсе дегенде жаман нәрсе көрсетпейді, достар. Жаман қатты ойлап қалмаңдар. Кәдімгі ел жұрт қатарлы нәрселер көреміз. Досым менің ертең келетін жақ қараңғы болып кетті, достар. Так, мен бөлмеме барып жатайын. Досымды күтейін. Достар, мен кеше түнде, түнде дегенде 6-да ұйықтаған болатын. Содан кейін шығар, қазір қатты ұйқым келіп тұр менің. Так, ендеше мен ұйықтап алайын, достар. Досым келсе ескертесіңдер. В общем, достар, мен ұйқыға кеттім. Давайте.